12 жасқа толған балаларға арналған. Арма қадірлі көрермен, Маңғыстау арнасында нысана ток-шоуы. Бүгін біз хабарымызды жас түлектерге, ұстаздарға арнап отырмыз. Өйткені бүгін 25 мамыр соңғы қоңыраудың сыңғырлаған күні. Жас түлектеріміз 11 жыл бойы мектеп қабырғасында білім алып, мінекей бүгін үлкен өмірге қияға қанат қағып түлеп ұшты. Жас түлектерге сәт сапар дей отыра, біз бүгінгі хабарымызды бастаймыз. Және нысананың бүгінгі әңгімеге арқау болатын тақырыбы да сол сәт сапар жас түлек. Және де осы тақырып төңірегінде бүгін студиямызға арнайы шақырылған өзінің сүбелі әңгімесін айтып, осы жерде жақсы үлгілі өнегелі әңгіме өрбітетін арнайы қонақтарымыз бар, ұстаздарымыз бар. Таныс болыңыздар. Ерлан Мұхаммед Рахметуллаұлы, химия пәнінің мұғалімі, республикалық ғылыми конференциялардың жеңімпазы, сондай-ақ Темірлан Жұмалиев Тәттімбетұлы, тарих пәнінің мұғалімі, үздік жас маман және Мирамгүл Жаңабергенова Сахидуллақызы, қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі, сондай-ақ үздік мұғалім төсбелгісінің иегері. Және де биылғы жас түлектерді арнайы қонақ ретінде шақырдық. Құттықтаймыз жас түлектер, сәт сапар, таныс болыңыздар. Наурызбек Пулатов Мұхамбетұлы, номер 13-ші мектеп гимназияның түлегі Мұнайлы ауданындағы. Және Қымбат Аланиязова Төребайқызы, номер 12-ші Мұнайлы ауданындағы мектептің түлегі. Сымбат Аланиязова Төребайқызы осы мектептің түлегі. Сондай-ақ Әділжан Молдағұл Маратұлы білім инновациялық лицейдің түлегі. Қош келдіңіздер. Бүгін біздің хабарымызға қатысып отырған 10-шы сынып оқушылары бар. Көрермен ретінде. Ал хабарымыздың бүгінгі ерекшелігін жаңа айтып өттім. Біз бұл хабарды арнайы жас түлектерімізге және де сол жас түлекті білім нәрімен сусындатқан ұстаздарымыз шақырып, сол жандарға арнап отырмыз. Барлығыңызды бүгінгі соңғы қоңырау деп жатырмыз, осындай арнаулы бір атаулы күнменен құттықтаймын. Биылғы жылды мінекей білімнің бір жақсы белестеріне жетіп сәтті аяқтадыңыздар деген ойдамыз. Ол да құтты болсын, бір белеске шығып жатырсыздар. Ал енді хабардың ең алғашқы сұрағын ұстаздарымыз сіздерге қарай бағыттағым келеді. Ерлан Рахметуллаұлы, сіз химия пәнінің мұғалімісіз, иә? Біз хабарға осы ұстаздарды іздегенде кез келген ұстазды қатыстырғымыз келген жоқ. Әрине, ұстаздың барлығы аяулы, ұстаздардың барлығы да ардақты. Десек те, мынау қазіргі технология, инновация дейміз, осындай жаһандану дәуіріндегі өсіп жатырған балаларды қиын болса да тәрбиелеп жүрген, оларды білім нәрімен сусындатуда бір білім берудің ерекше әдіс тәсілін ойлап, іздеп тауып, соған тырмысып жүрген ұстаздар керек дегенбіз. Соның ішінен сіздерді сұрыптап жіберген екен. Ерлан мырза, сіздің де бір сабақ берудегі әдіс тәсіліңіздің ерекшелігі бар екен. Енді химия пәні ол өз алдына қызықты пән. Ол жерде әртүрлі эксперименттер, тәжірибелер жүргізіледі, иә? Соны TikTok желісіне салу арқылы ма, TikTok желісін пайдалану арқылы ма өткізеді екенсіз? Осыны айтып берсеңіз. TikTok желісі болғанда әсіресе Инстаграм желісі деп алсақ болады. Енді химия пәні әрине кішкене күрделі пән, қиын пән деп алсақ болады. Енді барлық оқушы бірдей оны түсіне бермейді. Дұрыс айтасыз. Себебі ол жақта формула, реакция көп жаттайтын нәрсе көп деп кейбір оқушылар, ағай, мына нәрсеге қалай басыңыз жетеді деген сияқты сұрақтар да болып жатады. Енді сол химия пәнін қызықтыру мақсатында біздер айтамыз ғой, енді 100 рет естігенше бір рет көр деген сияқты. Сол себепті де біздер қазір Инстаграм желісіне, енді оқушылардың барлығы қазіргі таңда Инстаграм, TikTok немесе YouTube қалса былай айтқанда, енді сол қазіргі оқушыларды телефон ұстап отқан оқушыны тек тақтамен қызықтыру әрине қиын. Сондықтан біздер әртүрлі эксперименттер жасап, соны Инстаграм желісіне салу арқылы. Соны былай қарасақ, мана жерде көп реакция теңдеуін тақтада барлығын түсіндіріп отырғаннан гөрі, олай эксперимент ретінде көрсету
кішкене оңайырақ сияқты. Сол арқылы түсіндіру оңайырақ сияқты болады. Бала көргенде қызығады, әрі түсінеді, иә? Практика жүзінде, тәжірибе жүзінде. Сосын оқушылармен де бөлісіп жатамыз кейде, мысалы, бірге эксперимент жасаймыз. Яғни сол экспериментті жасағаннан кейін ол теорияны, ол реакцияны, ол формуланы бала ұмытып қалады деген ойдан аулақпыз. Сол себепті біз экспериментті енді қолданамыз. Демек, сіз осы әдіс тәсілді жиірек қолданасыз, иә? Жиірек қолдануға тырысамыз, ол айтқанда. Химия пәні дегенде ол жерде формулалар бар, әртүрлі мысалы химиялық сұйықтықтар. Оның түсін жасылды қызылға айналдыру, қызылды көкке айналдыру деген сияқты нәрселер болады, иә? Оған оқушы қызығады. Бірақ, мынау кітапта жазылған мәтін бойынша тек қана соның мазмұнын түсіндіріп, сондағы есептің формуласымен түсіндіріп, дәптерге жазғызып қана қоймай, әр сабағыңызда міндетті түрде сізде тәжірибе жүреді, иә? Солай ма? Енді кейбір тақырыптар болады. Оған енді эксперимент жасай алмайтын. Иә, қажет етпейтін дейді. Ал енді барынша эксперимент жасауға тырысамыз. Мысалы, енді кей жағдайда біз енді реагенттер тапшы болып жататын кездер болады. Бірақ енді аптекада соны алмастыратын, әйтеуір бір нәрселерді қосып, әйтеуір сол балаға қалай болмасын, сол химияны жеткізу үшін тырысамыз енді. Ол енді тек қана мен химик мұғалім ретінде мен олай емес, барлық химик мұғалімдер солай істейді деп ойлаймын енді барлығы да. TikTok желісінде видеоларыңыз көп па осы өткізген қызықты сабақтарыңызға? Жоқ, енді TikTok желісінде... Уақытты қалай табасыз оған? Бір 3-4 видео. Енді дамимыз. Енді келесі жылға сондай жоспарлар бар. Instagram желісін толықтай қолға алу, TikTok желісін толықтай қолға алу. Себебі жаңа сіз айтқандай, барлық оқушы қазір енді қиын, қазір оқушыларды бір нәрсемен қызықтыру. Себебі біз үйрететін сабақты оқушылар алдын ала көріп қойуы мүмкін. Сізге бұл ой қайдан келді? Солай өзіңіз ойладыңыз, иә? Мен қалай қызықтырсам болады оқушыларымды? Иә. Деп. Енді қайдан келгенде... Бір ұсыныс айтты ма оқушыларыңыз әлде? Ағай, осылай неге өткізбейсіз, сонда бізге қызық болар еді? Жоқ, кейбір оқушылар сұрақ қойып жатады. Ағай, алдында YouTube-та мынандай нәрсе көріп едім. Қазіргі оқушылар жан-жақты. Иә. Иә, себебі біз кейбір біз білмейтін нәрсені кейде айтып жатады, ағай, неге былай деген сияқты. Мысалы, ең қатты металл мынау екен ғой. Жер планетасында мына нәрсе мынандай екен ғой деген сияқты сұрақтар қойып жатады. Сол кезде бізде таңғалып қаламыз, солай емес деп, мысалы. Сол кезде сол үшін оқушыға енді сол сұрағына лайықты бізде сол деңгейде. Былай айтқанда енді оқушылар қазіргі таңда қатты дамып жатыр. Енді біздер сол сарыммен бірге, оқушымен бірге дамуымыз керек. Ілесу керек, иә. Ұстаз да қалмау керек. Сондықтан, осы Instagram желісі, TikTok желісін сол себепті пайдаланған болатын. Демек, жаңағыдай ақпараттарды, бұл ақпараттар адамның мынау интеллектуал деңгейін көтеретін ақпараттар, иә? Соны сіз қайдан үйрендіңіз дегенде, қайдан білдің дегенде, YouTube желісінен, TikTok-тан көрдім, білдім деп айтады, иә? Содан кейін сізге ой келді. Содан кейін неге біздер шықпасқа? Темірлан Тәттімбетұлы, бұл кісі де осы тарих пәнінің мұғалімі. Сізде әлеуметтік желіні пайдалану арқылы видеолар түсіріп, солай оқушыларыңызды қызықтырып, сабақты өткізеді екенсіз, Ерлан мырза секілді. Солай ма? Жалпы солай десе де болады. Сіздің әдісіңіз қалай? Әдіс тәсіліңіз? Енді мен Instagram желісін енді қолға алып жатырмын. Әлі TikTok әлеуметтік желісіне әлі өтпедік. Instagram-да жайымен деп ақырындап қолға алып жатырмыз. Жалпы менің негізгі сабақ берудегі мақсатым тарихты тек қана жаттанды жыл ретінде ғана емес. Оқушылардың бойындағы ұлттық рухани құндылықтарды оятатын сабақ ретінде балдардың бойына дарыту мен мақсатым деп білемін. Керемет. Жалпы тарих дейтін негізі қызық сабақ қой. Бұрынғы өткен аталарымыздың, ұлы бабаларымыздың өмір сүрген жолынан біз үнемі сабақ алып отыруымыз қажет. Яғни мана әріптесім айтып жатыр, шынымен заман дамып жатыр, бірақ заманның көшінде қалмай біз өткен тарихымызды да ешқашан ұмытпауымыз қажет. Жалпы мен сабақ берудегі әдістемемде сондай. Яғни мен балаға көбінесе жаттанды жыл емес, баланың құндылығын оятып, мана тақырыпты түсінгендігіне, яғни сезіну әдісіне былайша айтқанда көп көңіл бөлемін. Өйткені қазіргі таңда ұлттық бірыңғай тестілеуді қарайтын болсақ, сұрақтардың форматы да өзгеруде. Бұрынғыдай мен өзім оқушы кездегідей, сіздердің кездеріңіздегідей ұбт-да жаттанды жылдарды қазір өте қысқартып тастады. Көбінесе сұрақтар баланың сыни ойлауынан қажет етеді. Сыни ойлай білу үшін
бала тақырыпты жақсы түсіну қажет. Қандай жағдайда бала түсінеді? Егер ол тек қана жаттанды жыл осы ағайтын жыл түсінші, осы апайтын жыл түсінші деп тек жатталатын болса, бағашын жаттап алса, ол бір өз әсерін тигізбейді деп ойлаймын. Әрине. Былайша айтқанда білімін бір өмірде пайдалану керек қой. Иә. Тарих пәнін сондай пән ретінде пайдалануға болады. Байланыстыра отырып, солай ойлап, сараптап, сондай бір ерекше әдіс тәсілді ойлап таптыңыз, иә? Иә. Енді жаңа керемет айтып отырсыз. Тарих пәні деген бұл тек жаттанды сол жердегі арнайы тарихи даталарды айтып білу ғана емес, бұл тарих әрбір қазақтың баласының бойындағы рухын ояту, өзінің еліне деген, ата-бабасына деген батыр құрметін арттыру, сол мақсатты мен бірінші биік қоям деп отырсыз. Бұл әрине өте керемет нәрсе, өйткені біздің еліміз қазір жаңа Қазақстан деп жатырмыз. Даму үстіндеміз, оны сіздер де білесіз, мен айтпай-ақ ұстасыздар. Сол жағына келгенде өте керемет әдіс тәсіл. Мысалы, Қазақ хандығын құрған Керей мен Жәнібек деп айтамыз 15-ші ғасырда деп, оны мазмұн ретінде бала айтып береді, иә. Арғарай ол Керей мен Жәнібектің мінезі қандай болды? Ол кісілер қандай тұлға болды? Олай хандықты құрулардың ойына қалай келді? Сол жағын сіз жеткізесіз демек, иә? Иә. Сол адамды үлгі ретінде көрсетесіз батыр аталарын. Мысалға, өте дұрыс айттыңыз. Жалпы мысалға кез келген тақырыпты өткен кезде, ана оқулықтан бөлек мысалға Шыңғыс хан тақырыбын өткен кезде, сабақтың соңында мысалға Шыңғыс ханның айтқан нақыл сөздерін оқушыларға айтып отырсам. Өйткені ол қанша дегенмен Шыңғыс хан бізде 2000 жылдықтың ұлы тұлғасы. Иә. Яғни оның сөзін есту арқылы манағы адамдар соның өмірінен мысалға шабыт алуға болады. Былай қарағанда Шыңғыс ханның өзі кішкентай кезінен көптеген қиыншылық көріп әлемдік тарихи тұлғаға жетті ғой. Иә. Былайша айтқанда адамға тынып тұрған ол шабыт. Бүкіл әлем таниды, әлем мойындады. Өмір адамға шабыт береді. Ол тек қана Шыңғыс хан емес, біздің кез келген қазақтың зиялысын құрайтын болса, Абылай хан, манағы Әли хан, Бөкей хан, оқушыларға нем айтам, мысалы кезіндегі аталарымыз, алашорданың арыстары өте көп тіл білген, көптеген білімдермен сусындаған тек қана бір ғана ғылыммен шектелмей, әртүрлі ғылым салаларын меңгерген. Олардың бойындағы сол ерекше рух қайдан пайда болды, соны сіз жеткізетін болып тұрсыз ба? Иә. Тек кітаптағы көрсетілген мағлұматқа ғана сүйенбейсіз. Қосымша. Ол адамды ерекше тұлға ретінде ашасыз, иә, солай ерекшелеп. Керемет, тамаша. Енді Мейрамгүл Сахидоллақызы, сізде мынау үздік мұғалім деген төсбелгінің иегерісіз, иә. Бұл төсбелгіні алу кез келген ұстаздың арманы десек те болады, және бұл кез келген ұстазға бұйыра бермейтін де бақ. Бұл төсбелгіге ие болу үшін де сіздің де мынау еңбегіңіздегі жұмысыңыздағы жасаған мысалы әртүрлі жетістіктер бар, ерекшеліктер бар, соған қарап таңдап береді, иә. Қай жағымен сіздің білім берудегі әдіс тәсіліңіз ерекшеленді? Ең алдымен баршаңызды бүгінгі соңғы қоңырау мерекесімен барша түлектерді құттықтаймын. Бұл ұстаздар үшін де өте маңызды мереке, себебі жылдың қорытындылар тұсы. Енді мен үздік мұғалім деген төсбелгіні қалай алдым, сол жөнінде баяндар болсам, ең алдымен былтырғы оқу жылында облыс әкімі тарапынан үлкен ауқымды конкурс өткізілді. Бұл конкурс тек қана бір жылдық емес, әр жыл сайын мұғалімдер күнінде марапатталады мұғалімдер. Бұған қалай ұсынылады? Бұған 11 критерий, 11 бағыт бойынша 11 облыстың үздік мұғалімдері қатысады. Міне осы 11 бағыт бойынша мен үздік сынып жетекші бағыты бойынша өз жұмысымды, сыныппен жасаған жұмысымды, әртүрлі сабақтарды өткізген, әдіс тәсілмен өткізген жұмыстарының барлығын саралап, жіктеп, талдап отырып салдым. Сол салғаннан кейін енді қорытынды шығар тұста да көңіл күйім күпті болып жүрді. Себебі бір жағынан өзімде үміт болды, себебі жұмысым өте көп еді менің. Сол жұмысыма қарай отырып, нәтижесінде маған сүйінші хабар келді. Сол мұғалімдер күні қарсаңында облыс әкімінің қабылдауына келесіз, сонда үлкен марапатқа ие болдыңыз деген секілді. Сол марапатқа барып, мұғалімдер күніне тұспа-тұс келіп, облыс әкімінің төсбелгісін кеудеме тақтым, жарқыратып, және 500 мың теңгелік сертификатқа ие болдым. Тамаша. Мен бұл менің мұғалімдік қызметтегі жетістіктерімнің бірі деп айтар едім. Бұдан да өзге... Қазір жасыңыз қаншада? Жасым 35-те қазір. 35 жасыңызда осында жетістікке жеттіңіз. Керемет. Бұдан да өзге ең алдымен жалпы
мен өзім қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімімін, сонымен қатар сынып жетекшімін. Жалпы өлкеде қазір үздік сынып жетекшілік бағытта аудандық деңгейден, облыстық деңгейден сатылап көтеріліп, облыстық деңгейдің де межесіне жетіп, қазіргі биылғы оқу жылында осы республикалық педагогикалық идеялар фестивалі конкурсына облыстан үздік атанып, осы үздік сынып жетекші бағыт бойынша бардым. Сол барғанда 11 мұғалім бардық облыстан, сол мұғалімнің қатарында болып, менде осы республикалық деңгейде үшінші орынды иеленіп келдім, жеңімпаз мұғалімдердің қатарында болдым. Тамаша, құттықтаймыз. Рахмет. Енді қазақ тілі мен әдебиеті бағыты бойынша өз салама келетін болсам, сіздер жаңа айтып отырсыздар ғой, үздік әдіс деп. Ерекше әдіс. Сабақ берудегі. Осы орайда мен айтар едім, қазіргі таңдағы оқушылар, біздің алдымыздағы оқушылар альфа ұрпақ. Олар креативтілікті ұнатады. Олар жасан бір сарынды сабақты, дәстүрлі сабақ беру форматы оларға ұнамайды. Олар яғни мұғалімнен креативтілікті қажет етеді. Бүгінгі заманның өзі, яғни біз мұғалімдер заманның түлкі болса тазы ұшал демекші, яғни тенденциядан қалмауымыз керек, үздіксіз дамып отыруымыз керек. Осы тұста қазіргі менің алдымда отырған оқушылар көркем шығарма оқуға кезінде қатты қиналады. Тіптен ұлттық бірыңғай тестілеуде оқу сауатына берілген көлемді мәтінді соңына дейін оқып шығуға сынып қазір. Олардың нешінші сыныпта? 7-ші сынып, 9-ші сынып түрлі. 11-ші сынып ұбт-ға да дайындай. Отырған сыныбымыз. 7-ші сынып. 7-ші сынып. 7-ші сыныпқа енді сіздерге айтайын тәжірибемнен. Қызжібек жерін өтетін кезде оқушылар біз бүгін Қызжібек жырын өтеміз деген кезде Қызжібек жырының мәтіні көлемі өте көп қой. Соны көрген кезде оқушылардың қиналғанын, түрінен қынжылғанын байқадым. Енді бұларға мен бұл жырды қалай меңгертем? Мен меңгертіп шығу керек. Қазіргі ұрпақ, Z ұрпақ па? Альфа ұрпақ. Альфа ұрпақ, иә. Бұлар тездікті қалайды, иә? Иә. Олар жаңа TikTok-тағы секілді қысқа ақпаратты ғана көрген жақсы көреді. Оларға ұзын сонар дүние жалықтырып алады. Енді мен бұларға қалай үйретемін деп неше түрлі әдіс тәсілдерді іздедім. Іздеген нәтижесінде осы pop-up деген технологиямен таныстым. Американдық әдіс екен, ағылшындардың қолданатын. Бұл pop-up технологиясы оқушыны көркем шығарма оқытуға өте жақсы болады екен. Сол технологиямен мен сабақ өтіп, яғни онда жаңа түрлі memories платформаларын пайдалана отырып, бұның ерекшелігі қалай өтеді? Қызжібек жырындағы көлемді мәтінді мен қысқа-қысқа түрде бейнероликтер түрінде және әртүрлі форматта салдым. Сондай-ақ кейіпкер үні деген әдісті өзім ойлап таптым. Енді қазақ тілі мен әдебиет пәні мұғалімі болғандықтан біз шығармашылыққа бейім келеміз ғой. Сол кейіпкер үні деген әдісті ойлап тауып, яғни сондағы Қызжібектің айтатын сөзін оқушы кітаптан оқымайды, соның аузынан қазір жасанды интеллект бар, яғни Қызжібектің айтатын сөзін өзімнің даусыммен жаздым да оқушыға тыңдаттым. Сол кезде оқушы оны көріп отырып, апай ары қарай қалай болады деп, келесі жаңа төлегеннің үнін мен келесі әріптесіме жаздырттым да, соның үнімен тыңдатып осылай сабағымды өтіп шықтым. Оқушылар үшін өте қызықты болды. Тіптен бұл сабақты аудандық облыстық деңгейде де өткізіп, былтырғы оқу жылында облыстық тілші мұғалімдер олимпиадасынан бірінші орынды осы үздік ашық сабақпен жеңіп алған болатынмын. Сөйтіп осылайша біз оқушыға көркем шығарманы тиімді тәсілмен меңгертуді үйретіп келемін қазіргі таңда. Керемет. Қазір енді жетістіктеріңіз қалай? Мынау ұлттық бірыңғай тестіден өткен шәкірттеріңіз бар ма? Осы сіздің тәсіліңізбенен қазақ тілі мен әдебиетіне деген бір ынтасы, сол пәнге деген құрметі ашылып, сол арқылы мамандығын таңдаған оқушылардың жетістіктері қандай? Қазір жетістігім бір төбе деп айтам. Жас болсам да жаңағы оқушыларды түрлі сайысқа, бағыттағы сайыстарға дайындап жүрім. Тек қана бір бағытта емес, пәндік олимпиададан кеше ғана Қанипа Бітібаева атындағы олимпиададан оқушым Өскемен қаласынан жеңімпаз атанып келді. Тамаша. Бір оқушым мына жерде отырған, көрермен ретінде отырған Аманбай Шынар есімді оқушым биылғы оқу жылында екі мәрте, біріншісі жалпы білім беретін ғылыми жобалар конкурсынан 16 облыс қатысқан ғылыми жобалар конкурсында бірінші орынды иеленіп келді. Аманбай Шынар есімді оқушым. Алдағы уақытта Мұқағалидың оқуларының республикалық кезеңіне дайындық үстіндеміз. Мұқағалидың үш поэмасын жатқа мүдірме айтуға қарасызға аттанайын деп отырмыз. Керемет. Ұлттық бірыңғай тестілеу бойынша оқушыларым қазіргі таңда дайындық үстінде. Алдағы уақытта 25-і, 27-сі күні ұлттық бірыңғай тестілеуге кіреді. Жалпы нәтижесі жаман емес. Тынымсыз ізденіс, ілгеріге ұмтылдыға ізденіс. Қанша түлек бар осы қазақ тілі мен әдебиет пәнін таңдаған? Мектеп бойынша жалпы биылғы оқу жылында сіздің түлектеріңіздің арасында 85 оқушы түлек бітіреді. Мектеп бойынша 5 оқушы
қазақ тілі мен әдебиетін таңдап отыр қазіргі таңда. Оның барлығы сіздің дәрісіңізден өткен. Иә, барлығы да өзімнің дайындап отырған ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындап отырған оқушылар. Үмітіңіз зор. Зор, жүзден. Енді алдын ала сынама тесттер бар ғой. Содан жақсы ұпай жинап отыр. Жүзден жоғары ұпай иеленіп жүрген оқушылар барлығы да. Оның бәрін қазбалап неге сұрап отырмын? Өйткені қазақ тілінің мәртебесін көтеру ол сізбен біздің міндетіміз. Сол жағынан келгенде қазақ тілі мен әдебиеті пәнін таңдап жатса, тарих пәнін көбірек таңдап жатса, бұл ел үшін болашақта үлкен жетістіктердің бір белес екендігін көрсетеді. Сондықтан сұрап жатырмын, өте тамаша. Енді барлық сол үміт күтіп отырған түлектеріңіз, шәкірттеріңіз, сіздердің үміттеріңізді ақтасын. Жоғарғы ұпай жинап, қазақ тілінің болашақта жанашыры, тіл тазалығы деп кәдімгі жаншыра жүгіріп жүретін қазақтың қарагөз қыздары мен жігіттері көбе берсін деген тілегіміз бар. Енді міне осы жерде тағы бір сұрақ туындап отыр. Ерлан мырза, сізде биыл қанша түлек түлеп ұшады осы химия пәні бойынша таңдаған? Ұлттық бірыңғай тестіге дайындап отырған деген сияқты. Қазір енді мен қазір онлайнмен де айналысып жатырмын. Жаңағы онлайн кішігірім курсты бастап жатырмыз. Арнайы сізден дәріс алып отыр, иә? Үйреніп отыр. Иә, иә. Жаңағыдай онлайн сабақ түсіргенімізді, соның барлығын. Енді саны деген бір 50 шақты мұғалім, 50 шақты оқушы. Жас түлек бар, иә, оқушы. Тамаша. Енді бұйырса Алла қаласа грант иегері атану керек енді барлығы да. Керемет. Олар осы Қазақстандағы оқу орындарын таңдап отыр ма, әлде шетелге кететіндер бар ма? Қазақстандағы оқу орындарын. Демек, болашақтағы ғалымдар ғой бұлар, иә? Ғалымдар деп айта аламыз ба? Ғылымға қызығатындар көп па ішінде? Әрине, енді сол пәнді таңдағаннан кейін, ары қарай сол ғылыммен айналысады ғой. Өйткені бізде ғалымдар аз, оны өздеріңіз білесіздер, иә? Біз мынау Жапонияға жету үшін, Америкадағы шығып жатырған түрлі технологияларға жету үшін бізде ғалымдарды көбейту керекпіз. Жалпы қазіргі оқушылардың ойлары басқаша. Енді мысалы біздер бұрын оқушы болып бітіріп шыққан кезде жас түлек болып мұғалім болғымыз келмейтін еді. Қазіргі таңда оқушылардың біршамасы мұғалімдікке жол тартуда. Керемет. Бұл қызық ақпарат екен. Өйткені мұғалімдікке қызығатын балалар өте азайып кеткен шынымен де. Өте біздің кезімізде қазір жағдай қазір деген керемет. Мұғалімдіктің жалақысы көтерілгеннен кейін студенттердің шәкіртақысы да көп болды. Мәртебесі жоғарылағандығының пайдасы, иә. Керемет. Темірлан, сізде қанша жас түлек бар? Осы тарих пәнін таңдап, биыл жоғары. Жалпы мен Қазақстан тарихтан да, дүниежүзілік тарихтан да сабақ беремін. Екеуі отта екі түрлі пән. Қазақстан тарихтан жалпы 100-ге жақын оқушы сайы бар. Дайындалып Қазақстан тарих 20 балдық болса, мен де сосын дүниежүзілік тарихтан да беремін. Ол таңдау пән. Жалпы біздікі жасап жатырған мектебім жеке мектеп. Қазіргі таңда 12 дүниежүзілік тарих пәнін таңдаған оқушылар бар. Оның ішінде дүниежүзілік тарих таңдап, тарих пәнінің мұғалімі болғысы келеді. Кейбіреулер мана дипломатияға барғысы келеді. Яғни болашақ. Демек, шетелдегі жоғары оқу орнына кететіндер де бар, иә? Шетелге халықаралық қарым-қатынас бар, бірақ шетелге емес, осы Қазақстанға. Яғни болашақ, былайша айтқанда дипломаттар ғой. Ішінде болашақ өзімнің әріптестерім де бар. Наурызбек Мұхамбетұлы, Наурызбекті ерекшелеп айтқым келетіні, бұл бала, жаңа айтып отырмыз ғой, нағыз қазақ тілінің жанашырлары көбейсе деп. Сол болашақта бұйырса, нағыз қазақ тілінің жанашыры болатын бала осы бала. Өйткені жетістіктері өте көп, иә? Мынау жетістіктерін енді қайсы бірін айта аламын? Наурызбек құқық бойынша да, құқықтық сауаттылық, түрлі мүшайралар, дебаттар, экология бойынша пікір сайыстардың барлығынан тек жүлделі орындарды алып келе жатырған бала. Оның ішінде Мәшкүрсіп па? Мәшкүрсіп оқулары бойынша республикадан екінші орынды алып келген. Сен тұр, мені тайын деген нағыз сүттің бетіндегі іріктелген нағыз қаймақтардың ортасынан сонда екінші орын алып келген бала. Ерекшелеп айтып отырмын. Өйткені Наурызбек сияқты балалар ертең біздің
үкімет басына баратын болса, нағыз қазақ тілінің мәртебесін көтеретін осындай азаматтар болады, иә? Ауырсбек. Жалпы, бұл тіл бағытына қарай сені бейім деген ұстазың ба, әлде өзіңнің бойыңдағы сол әуелден қабілетің ба, үйдегі ата-анаң ба, кім бағытта бейім деді? Жалпы, кез келген оқушының өзінің бір қабілеті болады дейтін дүние, оны аша білу мұғалімнің бір міндеті, қызметі деп түсінуге болады. Мен де мысалы бір емес, бірнеше мектептерде оқыдым. Соған сәйкес мен 13-ші мектепке көшкен кезде Гүлайым Тәжбенқызы деген мұғалім болды. Сол сол ұстаз менің өлең жазатын қабілетімді анықтай алды сол кезде. Қай сыныптан бастап? Бізде менің қабілетімді 9-ші сыныпта байқап қалды. Және де ұстазың, иә, кім аты? Гүлайым Тәжбенқызы. Гүлайым апайың 9-ші сыныпта байқады. Иә. Тамаша. 9-ші сыныптың аяғына қарағанда менің осыған дейін қабілетімді байқады да, аяғына қарай мені жарыстарға қатыстыра бастады. Нәтиже бергеннен кейін келесі жылы одан да көп сайыстарға қатысып, осындай жүлделі орындарға жетуіме себепкер болған жан болып табылады. Демек, 9-ші сыныпқа дейін 8 жыл бойы сенің бұл қабілетіңді ұстаздар аша алмады немесе елемеді ме, қалай болды? Бұлай түсінуге болады. Мысалы, мен 3-ші сынып бастауыш кезінде ең алғаш өлең жазып бастадым. Мұғалімдер бұны көрді, көрмеді емес, бірақ бастауыш кезде ондай жарыстар, мүшайралар өте аз болатындықтан, болмайтындықтан. Балалар кішкентай деп есептейді ол кезде. Менің өскенімді күтті деп те түсінуге болады, бірақ мен бастауышты аяқтамай жатып басқа мектепке ауысып кеттім. Соның нәтижесінде ол мектепте де мені байқады, бірақ ол мектепте мен дұрыс жетілмедім, дұрыс піспедім дейтін дүние, ол мектепте де мен жарыстарға қатысқаныммен қанжыға майланбай қалатын. Одан кейін осы 13-ші мектепке келген кезде Гүлайым Тәжбенқызы өзі де бала кезінде осындай өлең жазумен айналысып, өзінің бір шабыты болатын. Сол дүниені менен байқап қалды. Және де маған өзінің ақыл кеңестерімен өлеңді қаншалықты дұрыс жазу керек, қаншалықты дұрыс сөздерді қолдану керек, осының барлығы маған түсіндірді. Соның нәтижесінде осы дүниелер өзінің жемісін бере алды түбінде. Тамаша. Тіл көзіміз тасқа. Наурызбек, енді ақынның түрлі-түрлісі болады. Сені қайсына жатқыз аламыз? Жалпы, өзім жазбаша ақынмын. Берілген уақытта, берілген тақырыпқа өлең жазуға маған үйретті, солай үйрендім. Бірақ негізі кейбір сәттер болады. Бірден жүрегіңе бірдеңе ұялап, бір тақырыпқа өлең жазуға. Аяғасты келгенде жарып шығар жібересің, иә? Жазғың келіп кететін. Қазір қолқа салсақ. Нысана хабарына арнап, немесе жас түлектерге арнап өлең шығарып бере аласың ба? 4 жол тек бір шумақ. Негізі шамалы уақыт берілетін болса жазуға мүмкіндік бар. Онда қазір ойлана тұр. Енді жетістіктеріңді айта кетші осы жерде көрермендерімізге. Ілияс Жансүгіров атындағы оқулар бар, қандай мүшайралар бар тағы. Көп айта кет барлығын. Негізі біздің Маңғыстау облысы 362 атаның жері болғандықтан бұл жерде әдебиетке, тілге дейтін жанашыр адамдар өте көп. Сонымен қоса ақындар да өте көп. Қазір тіпті көптеген оқушылар бар біздің облыста. Ақындар мүшайрасында текетірес өте мықты болады. Неге? Себебі бұл жерде ақындар өте көп болады. Біз Маңғыстау облысында жүлдеге ие болатын болсақ, республикада да жетістікке жететінімізге сенеміз. Тамаша. Ал Маңғыстау облысынан шыға алмасақ, біз республикадағы адамдармен деңгейіміз төмен деп есептемейміз. Демек, бізде осыған дейін, мысалы мен Ілияс оқулары, Махамбет оқулары, Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы, Мағжан Жұмабаев, Мұқағали секілді оқуларға қатыстым. Соның ішінде қазіргі таңда 10 сыныптан бастап республикаға шыға бастадым. 6 бірдей республикаға қатыстым. Соның бір 3-4 еуінде жүлдегер болдым. Демек, мынау барлық осы жеткен жетістіктерің 9-ші сынып пен осы 11-ші сыныптың аралығындағы 2-3 жылдың ішіндегі жетістіктер демек, иә? Тамаша. Мен ойлағанмын 6-7 сыныптан басталған шығар деп. Өйткені қонақтар туралы ақпарат берілгенде бізге жетістіктер де жіберіледі ғой. Сол кезде бір бет қылып тізім келгенде ойладым мен 7-6 сыныптан бастаған жетістік шығар деп. Керемет. Гүлайым апайдың мінекей осы жерде ұстаздың қырағылығы, иә, баланың бойындағы ерекшелікті, талантты көріп шамды жаға білді. Иә, шамын жаға білді. Бұл болашақта Наурызбекке ары қарай өмір сүруіне бір жағынан өзінің әңгіменің шыны наны жейтін, бір жағынан елінің ел болып қалыптасуына, қазақ тілінің жоғарғы биікке көтерілуіне тигізетін бір үлкен пайдасы болатын болмақ.
Құдай қаласа бұйыртса дейе. Аман жүр, түлгөзіміз тасқа. Енді тағы да ерекше түліктердің бірі, мынау білім инновациялық лицейден түлеп ұшқалы отырған Әділжан Маратлы. Әділжан, сенде қарапай мектеп емес, талай баланың арманы болған аты үлкен дардай мектептің түлегі болып ұшқалы отырсың, жалпы біздің естуімізше бұл мектептен түлеп ұшқан оқушылар көбінесе шетелге барып білім алады екен. Сенің арман мақсатың қандай, қай елге аттанғалы отырсың жоғарғы оқу орнына, қандай мамандықты таңдап отырсың, қай пән бойынша, осының барлығын айта кет. Баршаңызға ассалаумағалейкум. Мен осы 11 класты бітіргенде өзім Назарбаев университетке аттанамын, сол жерге түскім келеді. Және де уже тапсырыс бердім. Әлі де келген жоқ қат. Лай. Түстің ба, түспенің ба дегенде. Әлі күту дейсің. Әлі де күту. Қандай мамандық? Сол химиямен жалғастырайын дедім. Химия, иә? Иә. Осы химик, технолог. Және де осы болашақта өзімнің туған жерімді дамытқым келеді. Қай жағынан? Былай, ғалым, ғалым жағына. Осы. Тамаша. Демек, шетелге емес, осы Астана қаласындағы Назарбаев университетіне түсу ниетің бар, иә? Сол арман мақсатың. Ғылым жолын дамытқын келеді. Мінекей, Ерлан ағайың отыр, химия пәнінің мұғалімі, естіп отырған шығарсың. Жалпы, сіздерде химия пәні қалай өтетін еді? Негізі сен осы пәнді сонау сол 7-ші сыныпта түседі, я, ол мектепке, 7-ші сыныптан бастап оқиды балалар. Сол кезден бастап осы пәнге деген сенің қызығушылығың болды ма, әлде бір орта жолда өзгеріп кетті ме? Соны айта кет. Негізі 7-ші сыныпқа дейін де қызығушылық болды. Осы Ерлан ағай айтып кеткендей, балалар TikTok, YouTube-тан қарайды ғой видеоларды. Солай қызығып кеттім химияға. Химияға, иә. Менің кезімде 6-шы класта TikTok ондай болған жоқ, менде былай YouTube-тан қарап едім видеоларды. Солай қызығып кеттім. Одан кейін 7-ші класта 7-ші сыныпта маған химия 6-шы сыныпқа дейін оқытылмайды. Солай ма? 7-ші сыныпта басталады. 7-ші сыныпта басталады. Оған дейін сүйіп оқыған қай пән болды? Химия ма? Математика ма? Иә, математика болды. Сол 7-ші сыныпта маған айтқан, сен олимпиадаға барсай дегенде сенде бір қабілет бар деп. Осы химиядан, иә? Иә. Ақыры химияны таңдадым. Химиядан қай елдерге олимпиадаға барсың? Осы елімізде ма, шетелдерге шықтың ба? Біздің елімізде республикалық олимпиадаларға қатыстым. Қандай орындар алдың? Так, осы 9-шы класта мен алтын алдым, 10-шы класта мен күміс алдым, и 11-шы класта осы жылы мен алтын алдым. Қайталан. Осы өзіміздің елімізде республикалық. Иә. Бірақ Астана, Алматы қай жақта өтті? Так, 9-шы класта, карантин болды сол кезде, онлайн болды. 10-шы класта Шымкентте болды. И осы жылы Павлодарда болды бізде. Ал шетелге шығып көрдің ба? Шетелге я шығып көрдім. Қай елдерге бардың олимпиадаға? 10-шы класта так, Колумбия еліне бардым. Сол жерде менде Айджисо деген олимпиада болды. Сол жерде мен қола медаль иегері болдым. Так, одан кейін мен жазда Альберуни атты халықаралық олимпиадаға қатыстым. Ол жерде де мен күміс медаль иегері болдым. Және де осы жақында өткен Қытайда халықаралық Менделеев олимпиадаға қатыстым. Сол жерде мен күміс медаль иегері болдым. Және де осы жақында өткен іріктеуден дүниежүзілік химия пәнінен олимпиадаға мен іріктелдім. Ол Саудовский Аравияда болады осы жазда. Енді барасыздар? Иә, енді барам. Осы тек 4 оқушы қатысады и соның біреуімен. Тамаша, керемет. Соншама іріктеуден өтіп ішінен сұрыпталып шыққан бір оқушысың, иә? Иә, сондай шығып тұр енді. Мінекей біздің жас ғалымдар, Ерлан мырза, көріп көңіліңіз қуанып отырған шығар, иә? Қуанып отыр енді. Қандай ойда отырсыз? Бұндай балаларды қалай пайдалануға болады білімін ертең? Шетелге шығармай пайдалану керекпіз. Өз елімізде. Шетел немесе шетелде оқытып, қайтадан Қазақстан еліне оралту керек. Жалпы шетелде көбісі қалып қояды бұндай балалар. Тарихты оқу керек қой. Дұрыс айтасыз, иә. Рухын көтеріп, өз еліне деген құрметін арттырып қою керек, иә. Сонда былай қарасақ, жаңағы әріптесім айтқандай, біздер сол Әлихан Бөкейханов, солардың өмірбаянын көп айтып, біздер ана чем Корея еліндегі
актерларға қызығушылығын арттырмай оқушылардың біздің өзіміздің тұлғаларымыздың кумирін, яғни соларды бір кумир ретінде танытуымыз керек қой оқушыларға. Бір нәрсе айтып кетсем бола ма? Жалпы шынымен мына Алашорда қайраткерлерінің жалпы ұлт интеллигенция өкілдерінің 20-шы ғасырдағы өмірін қарайтын болсақ, әрқайсысы шетелде білім алған, көбінесе Ресейдің жоғары оқу орындарында үздік аттестатпен көпшілігі бітірген, бірақ соның барлығы елге қайтып, былайша айтқанда алған білімдерін елге пайдаланды ғой. Сол аталарымыздан үлгі алу керек деп ойлаймын. Сол жандар негізі қазақ елін құрып кетті, іргетасын қалап кетті. Біздің міндетіміз оны армен қарай құлатпай, одан әрмен қарай мықты ету ғой тұғырын. Керемет, Әділжанның жетістіктерін естіп қуанып қалдық. Бұл да тек тіл көзден аман жүр дейміз. Біздің елімізге осы сендей болашақтағы ғалымдар керек. Сондықтан жаңа Ерлан ағайың айтқандай, шетелге кетіп қалмай, өз еліңді өркендетуге біліміңді көбірек пайдалан. Әрине. Енді ерекше тілектер. Қымбат пен сымбат деген қыздарымыз, қымбат үздік аттестат үміткері, демек ұлттық бірыңғай тестіден жиналған ұпай санына қарай беріледі ертең үздік аттестат. Солай ма, қымбат? Мемлекеттік емтихан. Мемлекеттік емтихан ба? Қалай, соны айтып жібер. Үздік аттестатқа әлі үміткер екенсің. Неліктен үміткер болып отырсың? Емтиханды күтіп отырмыз ба, әлде ұлттық бірыңғай тестіні күтіп отырмыз ба? Біріншіден, мемлекеттік емтиханды күтіп отырмыз. Оны 5 пәннен тапсырамыз. 5 пәннен де 5 алып шығатын болсам, қызыл аттестаттың иегері боламын. Қандай пәндер? Қазақстан тарихы, қазақ тілі, орыс тілі, сосын таңдау пәні бар. Математика. Сосын математика бар. Жалпы, қай пән өзіңе жақынара, қай пән сүйіп оқыдың мектепте? Қазіргі таңда биология мен химия таңдап отырмын. Былай сүйсініп оқыған пәнім химия. Химия, иә. Демек, қай салаға кетеміз? Медицина саласы ма, дәрігер? Иә. Қай бағыт бойынша дәрігер? Педиатр, балалар дәрігер. Балалар дәрігер, иә, тамаша. Дайындық қалай? Жақсы, күн-түн демей дайындап жүрміз. Мынау сынама тесттер алдын ала. Содан қанша балл жинап жатырмыз? 90-100. Жақсы. Ұстаздарыңыз үміт артып отыр, демек, иә? Болашақ дәрігерлер, бала дәрігер деп. Ал сымбат қай пән таңдап отырмыз? Енді биология мен химия. Екеуіңізде бір бағытқа кетесіздер. Сол бала дәрігер, иә? Жоқ, менде окулист, көз дәрігері. Көз дәрігері. Неліктен сіз бала дәрігерін таңдадыңыз, сіз окулист, көз дәрігер болу таңдадыңыз? Кім себепкер болды? Әлде өздеріңіздің бала күнгі армандарыңыз бе? Бала күндегі арманым емес. Мен қазір очки таққаннан кейін басқа балаларға көздерін тексеруге жат. Өзің секілді ертең көзілдірік тағып жүрмесін, көздері сау болсын деген арман бар, иә? Тамаша. Қымбат, неліктен бала дәрігерін таңдадым? Мен дейтін бұл бала дәрігерін 5 жастан бастап армандадым. Енді бір-екі ай қалды сол арманыма жету үшін. Мен бұны таңдаған себебім болашақ туылған нәрестелерді денсаулықтары мықты мықты болуға. Иә, мықты болуға үлесімді қосқым келеді. Қымбат, сымбат, сіздерде қандай жетістіктер бар? Осы замандастарыңыз секілді қандай олимпиадаларға қатыстыңыздар? Биология, химия бойынша қатыстыңыздар ма? Ұстаздарыңыз кім бағыт бағдар берген, айта отырыңыздар? Жалпы 8-ші сыныпта Айқанат олимпиадасына қатыстым. Екінші турға дейін өттім. Сосын біз елбасы медалінен қола жүлдегермін. Тамаша. Сосын биологиядан 10-ші сыныптан бастап қазіргі 11-ші сыныпқа дейін олимпиадаларға қатыстым. Осы 11-ші сыныпта мен мектептік кезеңде 1-ші орын, ал аудандық кезеңнен 2-ші орын алдым. Мен өз басым көп олимпиадаларға қатыспадым. Менде қымбат сияқты елбасы медалін қола игерімін. Мен көбінесе сурет салуға бейімделдім. Кішкентай кезімде сондай жарыстарға қатыстым. Сурет жақсы саламыз, иә? Иә. Тамаша.
біздің студиямызда жайғасқан тағы көрермендеріміз бар. Осы көрермендерімізге сөз кезегін берейік. Мінекей хабар барысында қонақтарымыздың, мынау түлектердің айтқан пікірін, әңгімесін тыңдап отырсыздар. Қандай ойда отырсыздар? Сіздерді біз тектен-тек шақырған жоқпыз. Өйткені алдағы келе жатырған оқу жылында сіздер де мінекей 11-ші сыныпқа қадам басып, жас түлек атанайын деп отырсыздар. Қандай ой түйіп отырсыздар, айта отырыңыздар? Өте керемет сезім деп отырмын. Өйткені жас түлектер бұл біздің еліміздің болашағы және біздің білім беру жүйеміздің жемісі десек те болады, қателеспесіз анық. Алдымызда отырған жас түлектер бұл жетістікке жеткен тұлғалар. Олармен үлгі тұтқан менің ойымша жас ұрпаққа дұрыс, әсіресе біз үшін, өйткені біз қазір 10-ші сынып оқуымыз және келесі жылы жас түлек атанамыз. Бізге бұл өте жақсы тәжірибе болып табылады. Қасымызда отырған Әділжанның өзі де сондай Колумбия сияқты елдерге барудың сал бізге бару әсерінен бізге де бір шабыт берді, мотивация десек те болады. Өте керемет сезімде отыр. Мектепте қай пәнді сүйіп оқимыз? Сол химия пәні ме? Жоқ, мен өзім құқықтанушымын, құқық негіздері пәнін жақсы көремін. Болашақ заңгер. Иә. Заңгер десек те болады. Тамаша. Олимпиадаларға қатыстық па? Иә, 9-шы сыныптан бері қатысып келе жатырмын. Белсенді түрде. 9-шы сыныпта аудандық олимпиада қатысып, бірінші орын алдым. Келесі дәл сол облыстық кезеңдегі олимпиада қатысып, 3-ші орын алдым. 10-шы сыныпта мен аудандық кезеңдегі олимпиададан 1-ші орын алып, келесі облыстық кезеңде 2-ші орын алдым. Күміс жүлдегер атандым және республикалық кезеңге аттандым. Бұл жарыстар Өскемен қаласында өтіп, сол жарыстардан 3-ші қола орынды алған болатынмын. Тамаша. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Абдулла Гаухар. Мен осы қазақ тілі мен әдебиеті пәнін таңдап отырмын. Осы бағытта көптеген жарыстарға да қатысып, талай жарыстың дүлдүлі атандым. Мәселен, 2023 жылдың Қанипа Бітубаева атындағы олимпиаданың республикалық кезеңінде 1-ші орынды иелендім. Абайтану олимпиадасынан 2-ші орын болды 2023 жылы. Менің кіші отаным конкурсының республикалық кезеңінде 3-ші орын. Жалпы білім беретін пәндік олимпиаданың республикалық кезеңінде 3-ші орын. Қанипа Бітубаева атындағы олимпиаданың 2024 жылғы сайысында 3-ші орын. Абайтану олимпиадасы осы 2024 жылда 1-ші орынға иеленіп отырмын. Жалпы біздегі ең бірінші мақсат қандай сынақ келсе де мойымау. Мен Әділжанға қарап сол пікірге тағы да келісіп отырмын. Алдыға қойған мақсатына жетуде тайынбай, алға қарай жылжу керек екенін отырмын. Осы кісі сияқты талай жетістікке, талай елдерге шығу үшін осындай білімнің сара жолында алға қарай жылжу үшін аянбай еңбек ету керек екенін түсініп отырмын. Сонымен қатар қымбат пен сымбаттан үлгі аламын. Себебі мамандық таңдайтын кезде ол жеке басына емес өзгелерге де пайданы тигізетін де ниетте болу, бұл ең жақсы қасиет деп білемін. Тамаша. Сіздерге көп-көп рахмет. Беріп атқан кеңестеріңіз біз үшін өте құнды. Алдағы уақытта сіздер сияқты жолдарыңызды қуып, осы ұлттық бірыңғай тестілеуде жақсы нәтижеге қол жеткіземіз деп үміттенемін. Сәлеметсіздер ме? Мен Аманбай Шынар, Ақшұқыр мектеп-лицейінің 10-шы сынып оқушысымын. Биыл бітіруші жас түлектер, сіздердің алдарыңызға бастар болашақ үлкен жолдарыңызға сәттілік тілеймін. Осы қадамдарыңыз осы бізге келіп өзінің тәжірибелік жолдарымен бөлісіп отырған ағай апайларымыз секілді үздік мықты маман болуларыңызға тілектеспін. Сіздердің әрбір айтып отырған сөздеріңіз, өздеріңіздің әрбір сынаған қатысқан сайыстарыңыз бізге ол әрбіреуі біз үшін қолдау. Біз одан сіздердің сөздеріңізді тыңдап отырып бір-бірімізге шабыт береміз, шабыт аламыз. Мен жалпы өзім тілге, әдебиетке жанашыр адамдардың бірімін. Осы әдебиет әлеміне қызықтыра білген Жаңа Бергенова Мейрамгүл апай болды. Ең алғаш бұл апайдың креативтілігі, білімділігі мені өзіне тәнті еткен болатын. Осы апаймен бірнеше белестерді бағындырып, өте үлкен республикалық деңгейде де біраз жеңістерге жетіп, додаларға қатыстым. Атап айтар болсам, өткен оқу жылында жыр құлагері Ілияс туған өлкеге барып,
ақынның поэмаларын толықтай жатқа айта отыра республикалық Илья Жансүгіров оқуларынан бас жүлде иегері атанған болатынмын. Қазіргі уақытта осы оқу жылында жалпы білім беретін пәндер бойынша республикалық ғылыми жобалар конкурсының бірінші орын иегері атана отыра, сонымен қоса республикалық Мұқағали оқуларына қатысуға дайындық үстіндемін. Тамаша. Жас түлек, сіздерге сәттілік тілеймін. Ағай апайлар секілді мықты үздік маман болуларыңызға тілектеспін. Ой, жарайсың. Қайырлы күн. Менің ат жөнім Сайлау Күлімкөз, Ақшұқыр мектеп лицейінің қызыл белгі үміткерімін. Мен бұл бағдарламаға келіп отқаныма қуанам. Себебі осындай жас түлек ағапаларымыздың жетістіктері мені қуандырып отыр. Мен де келесі жылы осы ағапалар секілді республикалық жарыстарда жүлделі орын алғым келеді. Мен шабыттандырып отыр. Және де менің болашақ мамандығым мұғалім. Осы жерде отырған мұғалімдердің әдіс тәсілдері мені қызықтырды. Және солар секілді болашақта замандастарымызды альфа ұрпақтарын қызықтыратын үздік маман иегері атанғым келеді. Ой, керемет. Ниеттеріңізге жетіңіздер дейміз. Тамаша, өздерінің ой пікірлерімен бөлісіп жатыр. Және де жетістіктері өте көп екен. Бұл көрермендеріміз, айта кетейік, экран ар жағындағы көрермендерге Мейрамгүл ханымның оқушылар, иә, қазір тәрбиелеп жүрген, келесі жылы мектеп қабырғасынан бұйырса түлеп ұшатын түлектер. Түлектер. Иә. Біздің де шақырған мақсатымыз мінекей осы биылғы түлектерді көріп сіздерді жігерленсін, ақыл кеңесін алсын деген ниетпен шақырған болатынбыз. Рахмет. Енді біз мана Наурызбекке қолқа салған болатынбыз. Өлең шығарып осы жерде айтып оқып бере аласың ба деп. Қай тақырыпты шығардық? Осында отырған Нысана ток-шоу жайында, жалпы осында отырған тәжірибелі мұғалімдер жайында, оқушылардың жетістігі туралы үш жұмақ бір шығарғаным бар. Енді азғантай уақыт болғандықтан кейбір жерлері толығымен болмауы мүмкін. Әрине, түсінеміз. Басты мақсатын түсінікті болса, дұрыс болды деген ойдам. Енді бастайтын болсақ, Нысана маңғыстаулық бағдарлама ата берсін алдыдан таңдар ғана, оқушылар бар осы сахнада болашаққа бағытын алған жаңа, Маңғыстауды нұрына бөлеппегін, бөлісуде барлығы деректерін, мұғалімдер барымына сахнада оқушыға беретін көмектерін, оқушылар барымында жана тұғын, болашаққа беретін жаңа тыным, бұл нысана мәңгілік жасай берсін, болашаққа сара жол сала тұғын. Рахмет. Ой, керемет. Қандай сауатты шығарды, е, өлім, Мейрамгүл хан? Қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі ретінде айта кетіңіз. Иқасына. Наурызбекті, өзім қазақ тілі мен әдебиет пәні мұғалімі болғандықтан түрлі жарыстардан көріп қалам. Таңып отырсыз, иә? Студияға келген кезде бірден таңдым, сен республиканың алдын бермейтін оқушының бірі едің ғой деп. Мұнайлы ауданынан шығатын оқушының бірі, ертең сен кеткенде қалай болады екен деп те айтып қойған, әзілдеп. Мықты, дарынды оқушылардың бірі. Наурызбек ол бір Маңғыстау облысының мәртебесін республика сахнасында бірнеше мәрте көтерген оқушыларымыздың бірі. Наурызбекпен біз мақтанамыз, марқаямыз тек қана. Сәттілік. Айтысқа бару ойда жоқ па? Айтыскер ақын болу? Жалпы, оған да дайындалып жүрмін, сурсалмалыққа. Себебі өлең өнерінде жүргеннен кейін жаңа деңгейге көтеру біз үшін. Қарап көру керек байқап, иә, оны да. Негізі осының барлығы осы сіздер секілді мұғалімдердің арқасында. Себебі қазір Маңғыстау болмасын, басқа жерлерде Қазақстанның түкпір-түкпір жерінде бізден де талантты оқушылар бар, бірақ оны ашатығын мұғалімнің кейбір жерде болмауы, кейбір оқушылардың ашылмай қалуына да себеп болып жатады. Бұл себепті сіздер секілді мұғалімдер болашақта көбейе берсін, талантты оқушылар арта берсін деген тілек білдіргім келеді. Расында да Наурызбек өте бір дұрыс ой салып отыр, иә, Мейрамгүл ханым, Темірлан мырза, Ерлан мырза. Ұстаз оқушының қабілетін аша білу керек. Ұстаздың ең басты бір шеберлігі осы шығар, иә. Сіздерде осы жерде ой келіп отырған шығар. Менің шәкірттерімнің ішінде арасында да осындай бір қабілеті ерекше бала бар. Мен соны алға қарай әлі де сүйреуім керек деген ой келген шығар, иә. Әрине. Әлі де көп
дарындылықты дамыту ең алдымен ұстаз парыз дейді ғой. Сол баланың жұлдызын жағу, шамын жағу ол ұстаздың міндеті. Ол біріншіден ұстаздың жаңағы байқағыштығын біледі, аңғарымпаздығын байқатады және білімділікте қажет асқан себебі оқушыны өз сабағында байқай білу керек. Сосын бұл жетістікке баланы іздеп тапқаннан кейін ол баланы жетістікке жетелеу ұстаз тарапынан үлкен еңбекқорлықты, табандылықты талап етеді. Сондықтан жаңағы америкалық ағартушы айтады ғой, маған жай ғана айтсаң, мүмкін мен ұмытып қалармын дейді. Ал маған түсіндірсең, бәлкім есімде сақтармын дейді. Ал маған көрсетсең, онда мен ешқашан ұмытпаймын дейді. Сондықтан мұғалім оқушыға білім берерде жұмыс білімді визуалды түрде берген әлде қайда артығырақ деп айтамын. Тамаша. Жалпы осы орайда бір сөз еске түсіп отыр. Шынымен де манағы оқушының шырағын жаға білуде мұғалімнің орны ерекше. Бізде 1864 жылы Ыбырай Алтынсарин 23 жасында бар болғаны 20 жасында мектеп ашқан кезде айтқан екен, аш қасқырдың қойға ұмтылғаны сияқты мен де балаларды қызық оқытуға кірсін дейді. Мен осы бағдарлама деген шынымды айтсам сондай аш күйде сондай күйде отырмын келесі оқу жылына. Балдарда білімге аш болу керек, мұғалімде сол балдардың шамын жаға білуге. Өте дұрыс айтасыз. Осы орайда қосып кететін дүние бар. Жалпы қазіргі таңда мұғалім болу өте бір қиын жұмыстың бірі деп білем өз басым. Неге? Себебі мысалы Мейрамгүл ханым да айтып жатыр, қазір альфа ұрпақтар деп та баланы алдыға сүйрейтін әдебиетке, тілге махаббатын ашатын дүние ол не? Ол махаббат та. Ал қазіргі таңда сол махаббат балалардағы телефон желілеріне, интернет желісіне кетіп қалуы мүмкін де. Сол себепті сол нәрседен балалардың махаббатын алып тастап әдебиетке қою бұл үлкен жауапкершілік, үлкен іс екендігін білуге болады. Наурызбек, мен басқа түлектерден балалардан сұрадым, мамандықты сұрадым ба мен сенің? Қай мамандық таңдап отырсың? Жоқ. Соны сұрайтшы. Мен енді жігітке жеті өнерде аз дейді ғой. Жалпы өзімнің бір талантым бір жерде ашылғандықтан сол жерде өмір бойы жүру мен үшін, жалпы айтқанда ер азамат үшін бір сөзбен айтқанда темір тордың ішінде қалып қойған дүние секілді болады. Себебі жастық шақ кезінде өзіңді әр жерден сынап көру керек дейтін секілді дүниелер бар. Сол себепті әдебиеттен бөлек өзімде ғылым жолына бет бұрып, бизнес жолына бет бұрып, география және математика пәнін таңдап, менеджмент мамандығына түскім келеді. Демек, математикадан да есеп жақсы шығарасың. Иә. Тамаша. Мінекей, жалпы әдетте көп адамның бойында не гуманитария, жаратылыстану жағына кетеді, немесе математика саласына қарай болады. Математикадан өте жақсы есеп шығаратын балалар мазмұнын айтуда, тарих әдебиетке келгенде жалқаурақ келеді. Ал екеуін бірдей ұштастырып алып жүрген осындай балалардан болашақта зор үміт күтуге болады. Қазақ елінің нағыз бір қалай десек болады, тұғырын мықтауға, оны одан әрмен қарай алпауыт елдердің қатарына қосуға осы мінекей сіздер секілді түлектер керек, үміт артамыз біз. Сондықтан сол үмітті ақтай біліңіздер дейік. Ал енді бүгінгі хабарымызда өзінің мәресіне жеткен екен. Сондықтан хабар соңында сәт саппар жас түлек деген желеумен бір екі ауыз сөзбен түлектерімізді құттықтап бүгінгі хабарды қорытындыласақ. Мен тағы бір нәрсе айта өтейін, олай болса. Жалпы біздер осы Маңғыстау облысына грант санының бөлінуі жайлы бір сөз қозғайын. Алдымызда көрермендер 10-ші сыныптар отыр, келер жыл бұйырса 11-ші сыныптар болады. 11-ші сынып жас түлектер, сіздерге сәт сапар, бұйырса қалаған мамандықтарыңыздың мықты иесі болыңыздар. Бірақ енді елге қызмет етуге барлығымыз барынша атсалысамыз ба былай айтқанда. Ал енді 10-ші сыныптарға келер болсақ, жалпы алдыңғы жылы бізде Маңғыстау облысына 1,5 грант бөлінген екен. Соның 762-сі игерілген, қалған грант саны игерілмей қалған. Сондықтан біздер мамандық таңдау кезінде бір дұрыс шешім қабылдау керекпіз. Қателеспеу керекпіз. Себебі қалған мамандықтар игерілмей қалған. Жаңа тағы да бір нәрсе бар. Мысалы, биыл журналистика мамандығына, енді қазақ тілге байланысты мамандыққа 150 грант бөлінсе, соның 50-і осы Маңғыстау облысына беріліп отыр екен. Сондықтан негізі Маңғыстау облысына грант саны өте көп берілді. Сондықтан біздер ұстаздар осы нәрсенің барлығымен, яғни оқушыларға тұрсып бөлісуіміз керек. Хабардар болу керек ұстаздар. Ал мына оқушылар керемет, өте жақсы ұнап отыр. Себебі қазіргі таңда оқушылардың көп, енді біздер айтып жатырмыз, мына телефон желісі өте қатты дамып кеткен.
енді қалай айтсақ болады, бір басқа сферада жүреді. Ама осында отырған оқушылардың қызығушылығы өте керемет. Кейбір оқушылар бізде мамандықты әлі таңдамаған. Яғни үйдегілер маған мынаны айтты, өздері шешім қабылдамаған. Ал осында келген оқушылардың барлығы өте керемет. Яғни өздерінің мамандықтарын айқын көріп отыр. Сол мамандықтың мықты иесі болатынына сенімдімін. Сәттілік барлықтарыңызға. Әріптесім өте жақсы айтты. Шынымен де манағы кейбір қазіргі таңда оқушылар болсын, жалпы мұғалімдер болсын, көп нәрседен хабардар болмай қатады негізі. Көп деген сайыстар, манағындай жеңілдіктер, гранттар, шәкіртақылар өте көп. Сондықтан да мұғалімдер үнемі ізденісте жүру керек деп ойлаймын. Барлық нәрсені қарап, сол нәрсені оқушыларға қамтамасыз ету керек ақпаратпен. Сонымен қатар баршаңызды бүгінгі соңғы қоңырау мерекесімен құттықтаймын. Сәт сапа жас тілек, алдағы өмірлеріңіз тек қана жеңістерге, жарқын жүздесулерге толы болсын. Тек қана Маңғыстау облысының өлкеміздің ғана емес, елімізге қызмет ететін азаматшылар болып, 21-ші ғасырдың зиялылары болуларыңызды тілеймін. Мына заман ол білімділікті ұнататын заман екені баршамызға белгілі. Бұл білекті бірді жығат, білімді мыңды жығат дейді. Сендер нағыз білімді, қазіргі заманның нағыз білімді оқушыларсыздар, сіздерді көріп қатты қуанып отырмын. Нағыз дарынды жан-жақты оқушысыздар. Бүгінгі соңғы қоңырау мерекесі құтты болсын. Сәт сапар жас түлектер. Мерейлеріңіз әрқашан үстем болсын. Сол университет қабырғасында да өздеріңіздің мықты маман, білімді шәкірт екендіктеріңізді дәлелдеңіздер. Өз білімдеріңізді отандарыңызға жұмсаңыздар, тек отанға арнаңыздар. Мұғалімдердің батасы мен осы үлкен кісілердің батасы арқылы біздерге де батаменен елге керек дейді ғой. Сол себепті осы бағдарламада көптеген дүниелер алдық, көптеген мотивация, көптеген шабыттар алдық. Көп рахметімді айтқым келеді. Сонымен қоса бүгінгі түлектердің мектеппен қоштасуымен құттықтап, болашаққа жаңа қадам басуымен құттықтаймын. Көп-көп рахмет. Ал осы көрермендерге, барлықтарыңызға, сізге де барлықтарыңызға рахмет деймін. Түлектерді мерекемен құттықтаймын. Рахмет. Қымбат-сымбат бізде егіздер, егіз қыздар. Баршаңызға рахмет. Біздің болашағымыз әлі алда. Біздің мақсат арманымыз орындалуына санаулы күндер, айлар қалды деп айталамын. Барлық тілектерге сол мақсат армандарына жетуіне тілектеспін. Бүгінгі 25-ші мамыр соңғы қоңырау құтты болсын. Бүгінгі кештегі мұғалімдерге рахмет айтамыз. Және қазір ОБТ тапсыратын тілектерге 140 балл тілеймін, өзім сәттілік тілеймін. Барлығы өз армандарына, мақсаттарына жетсін. Және де бүгінгі 25-ші мамыр түлектердің кешімен құттықтаймын. Рахмет, құрметті қонақтар, көрермендер. Мінекей бір сағат көлемінде осы студияда қаншама экранның ар жағында отырған көрермендерге, студиямыздағы көрермендерімізге үлкен пайдасын тигізетін, тіптен өмірлік азық болатын әңгімелер айтылды, құнды дүниелер. Сіздерге рахметімізді айтамыз. Аяулы құрметті ұстаздар, ел мақтанатын, сіздерді жерге емес, елге қарататын, мақтан тұтатын біздің мынау еліміздің тұғырын биік ұстап, тұтқасын бекітетін нағыз білімді, білікті мынау зияткерлігі өте жоғары шәкірттеріңіз көп болсын деген тілегіміз бар. Ұстаздың арманы да сол, мақсаты да сол. Сол мақсат армандарыңызға жете беріңіздер, армандарыңыз алдамасын деген тілегіміз бар. Ал жас түлектер, сіздерге сәт сапар, үлкен мақсаттарыңыз бар, болашақтан зор үміт күттіретін балдар екенсіздер. Сол мақсаттарыңызға жетіңіздер, ең бастысы аман жүріңіздер, денсаулықтарыңыз мықты болып, осы еліміздің қарыштап дамуына үлкен үлестеріңізді қоса беріңіздер. Шетел емес, осы отанды дамытуға барынша үлес қоса білейік. Сәт сапар. Мінекей құрметті көрермендер, біздің бүгінгі хабарымыз тәмәм. Осылай 11 жыл зырғып өте шыққан жас түлектерге сәт сапар тілейміз. Көзді ашып жұмғанша мектеп қабырғасынан үлкен өмірге қадам басып, қияға қанат қағасыздар.
сіздерге тек қана өмірлеріңізге сәттілік тілей отыра, бізде бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Келесі эфирде көріскенше, еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай.